облыстық мәслихат тамынат партиясы облыстық филиалы саяси кеңесі бюросы мен депутаттық фракциясының бірлескен отырысы өтті. Күн тәртібінде халықпен бірге сайлау алды бағдарламасын өңірлік іске асыру аясында жол картасының орындалмау тәуекелдерін жоюдың себептері мен қабылданатын шаралар айтылды. Ауыл шаруашылығы саласында минералды тыңайтқыштар мен өсімдіктерді қорғау құралдарын қолдану аумақтарын ұлғайту бойынша жоспарлар іске асырылды. Агроөнеркәсіп кешенінде тұрақты жұмыс орындарын құру жоспары артығымен орындалды. Жер аманаты партиясының жұмыс аясында инвестициялық жобалардың жүзеге асыруы мен жер телімдерін мемлекет меншігіне қайтару 4-90-ға жоспарланған. Сонымен қатар суармалы жер көлемін ұлғайту және ауыл тұрғындарына шағын несие беру жобалары әлде жүзеге асырылған жоқ. Елбасының жолдауы бойынша қазіргі кезде мынау ауыл жердегі халықтың әл-ауқатын көтеру үшін қазір жақсы осындай бағдарлама жүріп отыр. Ауыл аманаты деген ол аманатта бізге Ақбұл ауылы бойынша 1 миллион 200 мың ақша бөлінді. Қазіргі таңда сол ақшаны халыққа таратып жатырмыз. Ендігі бүгінгі күні 9 миллион ақша төленді. Сол ауылдың кәсіпкерлері ашам деген азаматтары, азаматшалары алды. Енді осы айдың аяғына дейін қалған қаражатты бөліп береміз деген ойдамыз. Көбінесе жол картасының орындалмау қаупі жобаларды орындаудағы қателіктерден туындайды. Сондай-ақ субсидиялардың кешігуі мен аудандар бойынша жобалардың ұзаққа созылуы себеп. Құжаттаманы қайта қарау бюджетке де салмақ түсіреді. Отырыс қорытындысы бойынша департаменттер мен облыс басшылығына жыл соңына дейін жобаларды жүзеге асыру бойынша нақты ұсыныстар берілді. Мы рассматриваем на повестке дня. Күн тәртібінде Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасында көзделген тармақтардың орындалу барысы, орындалмау қаупі туралы мәселені қарастырып жатырмыз. Бүгінде жоспарланған 135 іс-шараның 50-і аяқталды, тағы 60-ы орындалуда. Ал 18 нысан бойынша әлі уақыт бар. Соның ішінде облысымыздың әртүрлі салаларында орындалмай қалуы мүмкін 9 жоба бар. Бұл білім беру, инфрақұрылым және ауыл шаруашылығы салаларында. Оған негізгі себеп жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеудегі жіберілетін қателіктер мен республикалық бюджеттен қарастырылған қаржыландыруға қатысты да мәселелер. Бүгінде барлық сұрақтар қаралып, тиісті ұсыныстар берілді. Алдағы уақытта ол саяси кеңес бюросының бақылауында болады. Облыстық құрылыс басқармасының есебіне сәйкес жайлы мектеп ұлттық жобасы және басқа да бағдарламалар аясында 2023 жылға 7 мектепті пайдалануға беру жоспарланған. Сандықтау ауданы Петровка ауылындағы 80 орындық мектепте желдету құбырларын тартуды бастау жоспарланып отыр. Қалған мектептер бойынша пайдалануға беру актісіне қол қойылған. Бұл жерде тәуекелдер қатарында жұмыстарды уақытылы аяқтамайтын мердігерлер де бар. Сондай-ақ отырыс қорытындысы бойынша бірқатар тапсырмалар берілді. Депутаттар жобалардың жүзеге асырылуын жыл бойы бақылау маңызды екенін атап өтті. Мақпалай Бабина, Елмира Оспанова, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.